Қазақ-өзбек шекарасындағы тағы екі өткізу бекеті уақытша жабылды. Бұған қайта жаңарту жұмыстар себеп. Ресми мәліметке сай, Қазығұрт пен Атамекен өткізу бекеттерінің жұмысы шектеледі. Жаңарту 2023-2024 жылдың 4-90-да аяқталады деп жоспарлануда. Жөндеу аяқталғанша бұл бекеттердің қызметін азаматтар мен автобустар пайдалана алмайды, тек жүк көліктеріне өтуге рұқсат. Әзірге жаңғыртудың қашан аяқталатыны белгісіз. Оған дейін азаматтар шекарадағы басқа 4 өткізу бекетін пайдалана алады. Еске сала, бұған дейін Қазақ-өзбек шекарасындағы Қаплан-Бек пункті де күрделі жөндеуге байланысты келер жылға дейін жабылған еді.